Ассалаумағалейкум достар, сендермен болған мен Ерагизат. Қалдарың қалай? Қысқасы достар, бүгін біздер Абунгадан қашатын боламыз. Абунга. Абунганың не екенін білетін шығарсыздар. Білмейтін адамдарға айтарым, Нұрлан Қаланов сіздерге қазір түсіндіріп береді. Давай, Нұрлан Қаланов, түсіндіріп беріңіз. Абунга деген мынау. Достар, енді Абунга деген не екенін түсінген шығарсыздар, ә? Иә, өте қызық ойын. Давайте біз ойнаймыз. Кеттік. Мәссаған достар, мына жерде даже карта бар екен, қараңыздар. 3 карта бар екен. Мына жақта бір мектеп, и және мына жерді мен білем, бұл ойынды көбісі білетін шығар. И мынау жер чё-то білмеймін, мына жақ немене біле, парк па бір нәрсе ғой. Мақұл достар, біз мына мектеп таңдайық. Давай, next. Давай біз кішкене бит. Міне достар, next бот. Міне мына бір жерде Абунга тұр достар, көріп тұрған шығарсыздар. Даже мына жерде қаншама, ема. Мыналарды шынымды айтсам мен көп білмеймін достар. Мынаған қараңыздар, мынаның түрі қорқынышты деген базар жоқ. Бірақ біз достар Абунгадан қашып көргіміз келіп тұр. Ал кеттік ал. Так, медленныйді таңдайық достар. Иә. Ал ойын кетеді қазір достар. Көрейік қандай қызық ойын екен. Біз тексереміз қазір. Ап, бисмиллах. Әзірше ойын нормаль. Ойбай, ойбай, қақтан шықтың сен көт. Негізі бастамасы жаман емес. Достар, кешіріңіздер. Ойбай, мынау қай жақтан шыққан үй? Арттан келе жатыр достар. Кешіріңіздер достар, мен бағанағыны кеш жібердім. Себебі мен ұтылып қалдым, бастап ұтылып қалдым. Ойбай, мен ойында әзірше. Ойбай, мынау арттан келе жатыр. Тота, тота, тота. Болды, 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 болды. Ей, болды, секіре бермеші жаным. Ей, ойбай, қалай еді? Жүгір! Ойбай, мынау арттан келді. Тота, түрін көрсе салайын. Міне, Абунга осындай. Абунга қойсай. Короче, міне Абунга деген осындай, короче, достар. Мына жақта мен медленный таңдаған сияқты едім, не болып кетті? Ой, мынау. Мен достар, ана ең біріншісін басу керек еді, мен чё-то қиынын таңдап қойдым ау деймін. Мен достар, ойынды нақты түсінген жоқпын, әзірше қазір түсінетін боламыз. Ой, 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 қаш, қаш, қаш. Мынаны қараңыздар, даже мына жақта экран андай бұлдырап кете ма, сондай достар. Давай одан қашқанша біз онымен кішкене күтейік. Қаяқта ол? Артта қалып қалды достар. Келеді. Қаш, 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 қаш. Қаш! Кешіріңіздер достар. Жо, мына достар, натуре мына, мына болды, мен өл-, а, ойбай, алдадым ананы. Ема, қаш, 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 қаш. Менде достар мына жақта хп бар екен, даже қараңыздар. Қаш, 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 родной. Қаш. Артқа қарама. Ойбай, болды, болды, мен ұтылдым достар, болды, мен берілдім, болды, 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 берілдім. Дұрыс болмады негізі. Достар, мен қазір қайтадан ойынға кіріп жатырмын. Себебі мен андай про емеспін. Абунганы таңдайық, давай. Ең әлсізіне қояйықшы, давайте. Біз енді қазір ойынға кіріп жатырмын. Так. Енді мен ботпын ғой достар, мен ойнай алмаймын вообще. Бәсе. Бәсе. О, мынау родной қуысшы, айналайын. Бар, басқа біреулерді қусай бар, мен емес деп. О, мына жақта тиімді. Ой, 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 тота, тота. Ой, достар, кешіріңіздер, кешіріңіздер. Кешіріңіздер, достар, мені. Айып етпеңіздер, тиын жатыр. Тиынды алып кетпесек болмайды. Достар, енді түсінген шығарсыздар енді. Ай, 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 чё за Салам, бро, қалайсың? Та, достар, мен чё-то, мен қуып жатырмын мен. Достар, айып етпеңіздер мені, кешірім сұраймын. Мен ана ойында чё-то қуып кетіптім. Иә, мен даже ана достар, мына ойынды ойнап жатқанда уж не істейсің да, кәдімгі артынан біреу қуалап, мына даже музыкасы не істеп. Короче, біртүрлі кәдімгідей бір артынан біреу қуалап келеді. Даже мына жақта достар, негіз боттардың өте көптеген түрлері бар. Мынау әсіресе жаман қорқынышты екен. Түріңді ұрайын сен. Мыналарды қарасаңыздаршы, ема анау. Мынау түрі қорқынышты, мынаны да, мынаны да. Короче, мына жақта бәрі түрі қорқынышты бар ғой. Мына жақта даже давайте ең несін көрейікші ал. Мынаны қояйыншы ал, давай, мен кеттім ал, достар. Ема, қалай болады екен, достар? Көреміз. Так, негізі мен Абунгадан қашқым келген. Абунга. Ойбай. Ойбай, вертолет ұшып келе жатыр. Ойбай. Болды, болды, болды. Ера, асықпа. Сабыр сақта, сабыр сақта. Сабыр сақта. Да. Мына жақта тиындар шыға бастаған ба? Немене біле? Арттан кеп тұр анау. Ойбой, мына түрі қорқынышты ғой. Ойбай! Қаш, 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 қаш. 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 Ойбай, мына тиындарды алып жүрейік. Сониктағыдай. Ойбай, мынау келіп жатыр ғой. Ебай. Болды, болды, болды. Нормально, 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 нормально. Денем тітіркеніп кетті. Нормально. Өт, өт, өт. Блин, мына бас жасай ма ана? Ай, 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 мен не істедім? Так, болды, нормально, нормально. Сабыр сақтайық, просто сабыр сақтайық. Далаға шығуға болады, достар. Ема. Далаға шықтым мен. Болды, мен бостандықтам. Примерно мен бостандықтам. Ема, денем тітіркеніп кетті ғой. Ана мешокті көре аламын ба мен? Мына жақтан. Арттан келе жатыр, явно. Ой, ё, мынау қойсай. Достар, мен жақта мектеп па, бір нәрсе ғой мынау. Иә, мектеп мынау. Ойбай, мынау арттан келді, достар, болды, мен өлем қазір. Болды, болды, тихо, тихо, тихо. Сабыр сақтайын, сабыр. Тихо, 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 жай, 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 жай. Не, достар, негізі мынау хоррор ойын деуге де болады кішкене. Қатты енді бүйтіп. Білмеймін, достар, мына қызық ойын негізі, мына ойын негізі тупить етуге болады, мысалы мынаны, типа бүйтіп алдап, бүйтіп прикол ұстап бұнымен. Бүйтіп прикол ұстауға болады. Ой, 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 қаш, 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 қаш. Ой, ой, ұтылып қалдым ғой деп. Достар, көрдіңіздер ма? Қандай мен күшті промын, қандай мықты ойнаймын енді. Давайте біз енді басқа картада ойнайық. Бұны біз ұтып тастадық, болды. Давайте біз ең қиынына қойып көрейікші ал. Давай Абунгадан қашайықшы, достар. Бұл енді Абунга болсыншы, достар. Біздің неміз только Абунга болсыншы. Мақұл, көрейік ал. Абунга, қақтасың. Ой, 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 бауырым. Секір. Ема, достар, қап-қара ғой. Барлық жақ қап-қара. Абунга қақтасың. Бергел. Сөйлесеміз. Жоқ қой Абунга. Әні, достар, мен оны іздеп жүрмін. Или ол мені іздеп жүр ма? Так, достар, мен бір бұрышқа отырып алдым мына жерде. Абунганың әзірше дыбысы жоқ. Баққа түсіп қалды ма ол мешек? А? Абунга. Бауырым, қаяқтасың? Жаным. Жаным, жаным, жаным. Бетке жабысып кетпесін, достар. Серьезно, Абунга жоқ па? Ал, ойбай, келатыр, келатыр. Қай жерден келатыр? Ой, ой, ой. Абунга! Вот, әні көрдіңіздер ма? Мен промын, достар. Мен ойынға келдім да, ой, мынау менің артқы жерімнен ұрды-ау. Ой, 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 қойш. Қойш, бауырым, қойш. Қойш, братан. Қойш, мына алдаймыз, достар. Болмайды, мынаны алда, фук. Әні, әні, Лионель Месси, әні, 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 әні. Достар, көрдіңіздер ма? Ема, ана мен шалқамнан түсірді. Мақұл, достар, енді Абунға шанс бердім мен енді. Мен жыныма тидім мынау Абунға. Мен, достар, мына ойынды кішкене бір нақты ойнап алу керек, бір ұзағынан кішкене үйреніп алу керек бұл ойынды, сонда маған оңай болады, достар, негізі. Так, достар, негізі бұл ойынды ұту бар ма или қандай бір мақсат бар шығар бұл жақта? Абунгамен или осы жақта өмір бақи қаламыз ба? О, мынаның дауыс шықты, дауыс шықты, бәсе. Экранды көрдіңіздер ма, достар? Бұлдырап кетсе, анау мешок бір жақын, жақын манда. Ойбай, мынау жақын ғой слишком, көрдіңіздер ма? Көрдіңіздер ма? Әне, міне, міне, міне. От, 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 от. Абунга, еу. Еу, әне, Абунга, мен ояқта емеспін. Ё-моё. О, денем жаман тітіркеніп кетті. Қой таста, достар. Мына ойынды мен тастайын құрсын. Давайте, достар, мен мына чубакты мен білем, бірақ атын білмеймін бар ғой. Короче, осы качоктан қашып көрейік. Енді, достар, мен осы качоктан қашқым келіп тұр бар ғой. Бұның ана өлеңі бар еді. Так. Беттен жабысу жоқ, жігіттер. Айтып қойдым, болды. Ой, мен айттым ғой мына качоктың өлеңі деп. Достар, мен мынаны білем мен, бірақ атын білмеймін, ұмытып қалдым бар ғой. Кім еді, кім еді? Ой, тупик. Мә, көру керек, достар, ана түрін көрейікші, қандай болады екен. Бұны негізі жақын арада Нұрлан Қаланов андай түсірген болатын, достар, бұл качок туралы хоррор ойын негізі. Бірақ Нұрлан Қаланов бұны білмеді, хоррор екен. Солай ма, Нұрлан Қаланов? Так. Қаяқта? Чувак. Бро, қаяқтасың? Жақында, жақындап қалды, достар, жақындап қалды. Жақындап қалды, қай жерде? Болды, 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 братан. Ән көрдіңіздер ма, достар? Түрін көрдің, болды. Мықты екен, базар жоқ, біз әшейін бір удардан ұйықтап тастады. Мынаны қараңыздар, мына жерде менде 100 хп тұр. Сол 100 хп-ның бәрін кетіріп тұр ғой ана мешок. Достар, мен мына жерге тығылып қояйыншы. Секірме, секірме, светті өшіріп қояйық. Не істейді ол бізге? Тиіспей ма? Давайте тығылып қояйық осы жаққа. Давайте мен осы жақта күтемін ана чувакты. One hour later. Hello, bro. Мәна, достар, мен түсінбей қалдым ғой. Қалай өлтіріп тастады? Таста болды енді. Настоящий таста болмайды екен. Болмайды. Достар, мен бұны енді екінші бөлімге қалдырайын. Әзірше бірінші бөлімді осымен аяқтайтын боламын. Я, достар, сіздермен болған мен Ера Кизет. Сау болыңдар. Екінші бөлімді күтіңдер.